Механикадағы сақталу заңдары 5-ші бөлімі. Айналмалы қозғалыс кезіндегі кинетикалық энергияны танысайық. Қатты дене қозғалғанда оны элементарлық бөлшектерге бөледі дедік, яғни материалдық нүктелерге оны білеміз. Алдында айтып кеттік. Сонда кинетикалық энергия айналмалы қозғалыс кезіндегі дененің сол материалдық нүктелерді кинетикалық энергияның қосындысына тең болады. Дельта М не вы квадрат бөлінген екі. Енді жылдамдықты бұрыштық жылдамдық арқылы кіргізсек, онда сызықтық жылдамдық омега Р-ға тең. Омега барлық бөлшектер үшін бұрыштық жылдамдығы бірдей болады, сондықтан оны қосындысының алдына шығарамыз омега квадрат бөлінген екі. А мында қалғаны дельта М Р квадрат. Дельта М Р квадрат ол инерция. Дененің инерциясы жи, сонымен кинетикалық энергия, қозғалыс кезінде тең жи омега квадрат бөлінген екі. Егер дене қозғалыс кезінде ілгермелі және айналмалы қозғалғанда бір мезгілде, онда кинетикалық энергия ілгермелі және айналмалы қозғалысының қосындысына тең болады. Яғни, мында көріп тұрмыссақ, мысалы төмен домалап түседі. Бір жағынан айналмалы қозғалыс, бір жағынан үлкенмелі қозғалыс. Не болмаса, домалап төмен түскенде айналмалы және үлкенмелі қозғалыс. Екі қозғалыс, сонда кинетикалық энергияден МВ квадрат бөлінген екі үлкенмелі қозғалыстың плюс кинетикалық энергия айналмалы қозғалыс кезінде жәмелі квадрат үлкенмелі. Жұмысқа назар аударсақ, элементарлық жұмыс ол аналогия бойынша, ілгермелі қозғалыстың аналогия бойынша табылады. Жұмыс элементарлық ол dA тең fdR болса, мұнда F тің орнына, күштің орнына күш момент жазамыз, а dR тің орнына бұрыштың өзгеруі дефи. Сондықтан элементарлық жұмыс тең күш моменті мен бұрыштың өзгеруінің, бұралы бұрыштың өзгеруінің көбейтіндігіне тең болады. Енді энергия сақталу заңына механикадан көшеміз. Алдында біз толық энергияге ұғымды енгіземіз. Толық энергия ол кинетикалық және потенциалдық энергияның қосындысы. Оны толық энергия дейді. Энергия тең кинетикалық плюс потенциалдық энергия. Кинетикалық энергия және потенциалдық энергия өзгеріп отырады. Мысалы, дене жоғары лақтырғанда, бас ставка кезінде дене потенциалдық энергия 0-ге тең, өйткені 0-ге теңге, а дене максимал кинетикалық энергиясына ие болады. Жоғары көтерілгенде ең жоғарғы биіктік нүктеде дене тоқтайды, жылдамдығы 0 болғасын, кинетикалық энергия 0-ге айналады, а потенциалдық энергия максимал айналады, MGH. Ол жоғары лақтырғанда. Енді төмен түскенде бастапқы жағдайда жылдамдық 0-ге тең болғасын, кинетикалық энергия 0, потенциалдық энергия максимал мәні ие болады. Төмен түскенде, енді 0-ге теңге жеткенде кинетикалық энергия максимал мәні алады, МВ квадрат бөлінген екі, өйткені ол максимал жылдамдыққа ие болады, а потенциалдық энергия 0-ге теңге болғасын, 0-ге тең болады. Сонымен көріп тұрмыз, потенциалдық энергия олайғанда кинетикалық энергия азаяды, и керісінше потенциалдық энергия олайғанда кинетикалық энергия азаяды. Енді энергия сақталу заңына көшсек, үш нүктені қарастырамыз. Дене төмен түседі. Бірінші нүктеде биіктік H1 0-ге теңгеден есептегенде, сонда потенциалдық энергия максимал мәні алады H1, а кинетикалық энергия 0. Яғни толық энергия потенциалдық энергияға тең, максимал потенциалдық энергияға тең. Екінші нүктеде бізде биіктігі бар H1 және жылдамдығы бар V2. Сонда толық энергия кинетикалық энергия V квадрат бөлінген екі және потенциалдық энергия MGH квадрат қосындысына тең болады. И үшінші нүктені қарастырсақ, ол 0-дік теңге болғасын, потенциалдық энергия 0, өйткені H 0-ге тең, кинетикалық энергия максимал мәні алады, MV квадрат, MV3 квадрат бөлінген екі.
и толық энергия, максимал кинетикалық энергияға тең. Бірақ мында мынаған назар аудару керек, барлық үш нүктеде толық энергия ол бір-біріне тең болады. Толық энергия өзгермейді, яғни бір энергия екінші энергияға потенциалдық энергия, кинетикалық энергия айналады. Не керісінше жоғары лоптырғанда кинетикалық энергия, потенциалдық энергия айналады. Осыдан біз сақтану заңының ұқымына келдік. Тұйық жүйенің механикалық энергиясы қозғалыс кезінде өзгермейді. Яғни толық энергия, кинетикалық плюс потенциалдық энергия константа, яғни тұрақты шама. Сөз арналған бақылау сұрақтары берілген студенттердің өздік жұмысына осы сұрақтармен танысу керек және осы сұрақтарға жауап жазып беру керек. И әдебиеттер тізімі, мында негізгі әдебиеттің тізімі берілген, барлық кітаптар интернетте бар және университеттің кітапханасында. Назар аударғаныңызға рахмет. Осымен механика сақтау заңдарын аяқтадым.